Дәуіт пайғамбар қиссасы. Дәуіт әрі пайғамбар әрі патша болды. Ол әділ патша атанам деп жұпыны киініп елді аралап жүретін. Кездескен адамынан патшаңыз қандай кісі деп сұрайды екен. Олар шарыса, патшамыз өте әділ, біреуге қылдай қиянат қылған емес. Тақта отырса да елдің жағдайын бес саусағында біліп отырады. Көреген әрі ақылды деп мақтаса көңілі марқайып қалады екен. Бір күні базардағы етікшіден патшаңыз қалай, жақсы ма деп сұрады. Қарт: жоқ, нашар, үнемі елді аралап қыдырып жүреді. Жаны қиналып кәсіп қылмайды, халықтың есебінен ішіп жейді деді. Бұл сөз Дәуіттің жүрегіне ауыр тиді. Ол Құдайға: я Алла, нанымды адал тауып жейін, маған өнер үйрет деп жалбарынды. Алла оған сүйек тістеген бір итті жіберіп: ақылды болсаң осы иттен кәсіп үйрен деді. Дәуіт: ит маған не үйретеді деп қомсынып тұрды. Сол кезде ит алдыңғы екі аяғын айқастырып сүйек мүжейді. Дәуіт иттің аяқпен жасаған амалына қарап қысқыш ойлап табады. Жаңа сайман темірді қысуға өте ыңғайлы болып шыға келеді. Ұлық Алла итекеш иттен арланбай өнер үйренгені үшін оған риза болып ұсталық қасиетті артады. Дәуіт ұсталықты кәсіп етіп адалынан табады. Ол көптеген құрал сайман жасап, елдің игілігіне жаратады. Сырға, білезік соғып, зергерлікті дамытады. Осылайша ел арасында зергердің пірі Дәуіт пайғамбар деген сөз қалыпты.